Уф, келдік қой. Иә, айтпаңыз. Уф, мен шығып кетейінші. Жарайды, не болды? Қыздар, тыныш тұрыңдар, мен видео түсіріп алайын. Жарайды. Так, сәлем, сәлем, достар. Сіздермен болған мен Аружан. И және, достар, мен лагерьдемін. Иә, кеше менің әкем жіберді. Енді мен осында бір айдай боламын. Және де, достар, енді осында сіздермен видео түсіретін боламын, влогтар. Мынау біздің шкафтар, розовый түсті. Мұнда Асылым жатады. Ал мұнда болса, Асыл екеуміз жатамыз. Иә, мында чемодандар. Мында шкатулка. Так, осындай. Қараңдар, ана қыз, яғни кім бар ғой? Асылай ма? Жоқ, Асылай емес. Асылым ба? Жоқ. Аты кім еді? Аружан. Аружан видео түсіріп жатыр. Е, құртып жіберейік па барып? Білмеймін. Давай құртайық енді. Ту, жарайды. Кім барады? Мен барайын. Кеттім. Достар, біз енді не істейміз тағы? Ба! Ту, видеомды құрттың ғой. И так та шошытып жібердің. Ой. Ха-ха. Кет, кет бар. Ха-ха. Мә, жынды болды. Мә, не істедің соншама? Так шошытып жібердің ғой. Видеосы бұзылды деген ғой. Мә, өйтпесеңші. Жарайды, енді бола берсін да. Осы қатырасың сен. Видеомның бүкілін құртып жіберді. Ой, әкеме айтып беремін. Ту, балалар, мында не болып жатыр? А? Балалар. Апай, ана қыз бар ғой. Ой, ол. Аты кім еді, ана Санжар ма еді, сол құртып жіберді менің видеомды. Қазір мен оған ашуланайын. Санжар, а, не болды, апай? Неге шошытасың? Неге видеосын құртасың Аружанның? Жай, енді қызық болсын деп ішіміз пысып кетті. Иә, қызық болсын деп, иә. Бірақ олар тиіскен жоқ адамға, мен ғана тиістім. Өйтпеңдер енді. Барып айтып келдім. Айттым. Кеттім. Анау бассейнге шомыла беріңдер. Аха, аха. Иә. Так, мен купальникім қайда? Дарш. А, жарайды. Так, мында мен қайда чемоданымды көрейінші. Чемоданымда түк те жоқ. А, міне тұр екен ғой. Так. Мен киініп келейін. Болды мен. Мә саған, әдемі купальник екен. Біз де киініп алайық айтпақшы. Иә, мен сендерді тосам. Так. Мен мынауымды кие саламыншы. Айтпақшы. А, мынау менікі екен ғой. Осынды кие салам. Ана жағы екен ғой менікі. Мен мынаны кие салам ғой. Жайт, болдық біз, иә, болдық. Так, мен мынауымды қойып алайын да. Тоса тұрыңдар. Жарайды. Мен қазір влог түсіремін, сондықтан. Мә, жарайды, қызық болды бірақ. Так, апай айтты ғой айтпақшы. Не істеңдер деп. Но мен жағы. Все, мен болдым. Мынау менікі, мен мынаны кие саламын. Так, мынау менікі ғой, значит. Мен майкамды кие саламын. Мынау майкамды емес. Мынандай Тока-Бока деген ойын ше, соның киімі бар менде. Соны кие саламын ғой. Все, болды. Жоқ, айтпақшы, мен бұны емес, мынаны кие салайын да. Осы нормально екен, иә? Все, болды. Кеттік. Достар, сәлем. Бұл екінші серия. Міне, біз бассейнге шомылайын деп жатырмыз. Міне, короче, мында апай тұр. Мында мен екі құрбым, жаңадан келген қап-қарашкалар. Біз қап-қарашка емеспіз. Иә. Ну, иә. Так. Біз қазір шомыламыз. Ви, ви, ви. Апай, неге купальник кимегенсіз? Мен ұлдардан ұяламын просто. Мына жерге тіреп қоямын сотканы. Көріп отырыңыздар. Ви! Лотогымды алып алайын деп жаздым. Неғып тұрмыз, ана қыздар нелерді алып алып жүрмесін. Так. Уи! Ту, сен батағы кетші бар. Мен мұнда тұра беремін. Мен мұнда отырайын. Иә. Мә, қызық болды. Достар, қызық болды. Потому что біз сіздермен бірге қоштасамыз. Сау болыңыздар. Пока-пока. Уф, болдым ғой, қиын екен видео түсіру. Сен үйіңде де видео түсіріп жүрдің ба? Иә. Так, жарайды, киімімізді ауыстырайық та. Мен бүгін мынау киімімді кие беремін. Ал мен айбай, сенікі екен ғой. Так, ал мен болсам не киімді кисем болады? Джемперімді кие салайыншы. Так, мен киемін. Мына киімді жоқ. Жоқ. Мен қай киімді кисем болады? Давайте мына киімді кие берейін. И болдық. Мен жата берем. Жоқ, жатпай ақ қояйын. Болды. А, неге сен артына тығып қойдың? А, иә, иә. Так. Мынау менің киімдерім бе еді? Қайсы? Мынау менің киімдерім айтпақшы. Так, мен не кисем екен? Кофта мен не киіп алайыншы. Мә, сен футболға қатысасың ба? Баскетболға, может. А, иә, иә. Болды. Ал мен мұнда, мынау менің киімдерім ма? Мынау менің киімдерім. Мынау майкамды кие салайын. Все, болдық. Иә, болдық. Аналарға көрсетіп келейін. Қарашкалар. Ту, не болды, Аружан? Сендер тыңдаңдар, мен неге мазақтайсыңдар? Енді мен ғой шошытқан. Атың кім еді? Санжар. Иә, Санжар. Так. Үшеуін де қап-қарасыңдар. Жоқ, мен қоңырлаумын. Жоқ, қап-қарасын. Так, қап-қарашкалар, өздерің қап-қарашкаларсыңдар. Ал мен ақпын. Кеттім мен. Сен ана екі құрбың да қап-қарашка ғой? Жоқ, олар нормально. Эй. Ту, балалар, не үшін шулап жатыр? Неге ұйықтамай жатыр? Ұйықтаңдар, уже түн болды. А, мен екі ілерде ұйықтай берем негізі. Ұйықта сен. Так, ұйықтаңдар, қыздар. Ал мен ана ұлдарға не істеп келейін енді? Ұлдарға ескертіп келейін. Аха, жарайды. Ұлдар, ұйықтаңдар, не істеп жүрсіңдер? Күн батты ғой уже. Сендерге енді түнді күндіз қылып берген жоқ қой. Сол ғой, ұйықтайық. Пижамамызды ауыстырып қояйық та. Мен пижамам қайсысы еді, құдай ау? А, мынау ғой менің пижамам. Мен қайда жатып едім? А, мында жаттым ғой. Мен ұйықтағанмын ол кезде. Жай, мынауымды, мынау пижамам, типа. Мен мында ұйықтай беремін. А мен болсам, қайсысы менікі еді? А, осы ғой менің пижамам. Болды, мен ұйықтай беремін. Уф, ұйықтады ғой. Кеттік. Ар, мен саған қанша рет айтамын? Ұйықтаңдар. Иә, қазір ұйықтаймыз. Так. Мынау менікі. Міне менің пижамам. Все, мен ұйықтай беремін. Ал мынау менікі. Мен мынаны кие беремін. Все, мен де ұйықтай беремін. Ал мен болсам, мына киімді киейін. Все, мен де ұйықтай беремін. Уф, ұйықтады ғой.